Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары. Жариашы мен Алия Шермагамбет, Сурда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Батыс Қазақстан облысында калий тыңайтқышын өндіретін қуаттылығы 6 миллион тонналық кешен салынады. Елімізде алғаш пайда болатын жобамен үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірге сапары барысында танысты. Премьер-министр коммуналдық энергетикалық секторындағы бірқатар нысандарды аралап, инфрақұрылымды жаңғырту жұмыстарының барысын көрді. Өкімет басшысы әуелі өңірдегі коммуналдық мекемелердің жұмысымен танысты. Облыста су және жылумен қамтамасыз ету желілерінің тозуы 61%-ға жеткен. Олжас Бектенов су тазарту жүйелерін жаңарту жұмыстарының жобалық сметалық құжаттамасын жыл соңына шейін аяқтауды тапсырды. Өңірдегі жылу электр орталығының да жағдайы мәз емес. Жарты ғасыр бұрын қолданысқа берілген орталық жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Кәсіпорынды жаңғырту үшін екі жоба қолға алынған. Қазіргі кезде үш жылу қондырғысы мен турбинада жөндеу жұмыстары аяқталып, 16 шақырым жылу желілері жаңартылған. Жылу электр орталығының жалпы қуаты 44,5 мегаватт. Сағатына өндіретіні 2023 жылы біздер 5-6 километр жылу желілерін ауыстырдық. Бір қазандықты қайта құрдық, жаңарттық. Жылу электр орталықтарының тозу деңгейі 66%. Сіздерде енді 86%-ға жетті. Енді күрделі мәселе, бірте-бірте енді әрине шешеміз. Жобалық сметалық құжаттама дайын болғасын бізге өтінім жіберіңіздер. Қарастырамыз. Кезең-кезеңмен шешуге тырысамыз. Өкімет басшысы өңірдің өнеркәсіптік әлеуетімен танысты. Арнайы техникалар зауытында өрт сөндіру және коммуналдық салаға қажет көлік түрлері шығарылады. Былтыр мұнда 120 дана техника құрастырылып, қолданысқа берілген. Компания акционерлері өздері шығарып отырған отандық өнімге мемлекеттен қолдау көрсетілуін сұрады. Премьер-министр мемлекеттік сатып алуларда жергілікті компанияларға басымдық беріліп, қолдау болатындығын айтты. Автопром, вы знаете, у нас же развивается. Елімізде отандық авто өндіріс дамып келеді. Көлікке арналған құрал саймандар басқа да бөлшектерді жасау үшін жолға қою керек. Мемлекет бұл салаға қолдау көрсетеді. Біз тапсырыс көлемін ұлғайтамыз, сонда кәсіпорында айналымдағы қаражат болады. Ал сіздер өз тараптарыңыздан оны кәсіпорында дамыту үшін инвестициялауыңыз керек. Олжас Бектенов бұдан кейін Big Bag өндіретін жаңа зауытта болды. Кәсіпорын полипропиленді талшықтардан бер қаптар шығарады. Жаңа зауытта 100 жұмыс орны ашылып отыр. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында минералды тыңайтқыш өндіретін кешен салынады. Қуаттылығы 6 миллион тонна. Бүгінде мұндай тыңайтқыштарға орташа қажеттілік жылына 18 мың тоннаны құрайды. Зауытты 2035 жылға дейін кезең-кезеңмен іске қосу жоспарланып отыр. Жоба аясында 4 мың тұрақты жұмыс орны құрылады. Крупное месторождение. Бұл ірі кен орны. Мемлекет сіздерге лицензия берді, енді сіздер өз міндеттемелеріңізді орындауға тиіссіздер. Яғни инвестицияларды уақыты бөліп, өндірісті іске қосу керек. Мемлекет өз тарапынан барлық қолдау шараларын көрсетеді. Олжас Бектенов ішкі нарықты отандық ауыл шаруашылығы өнімдерімен қамтамасыз ету шараларын күшейтуді тапсырды. Үкімет басшысы азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында атқарылған жұмыстармен танысып, жылына 6 мың тоннадан астам қияр мен қызанақ өсіретін жылыжай кешенін аралап көрді. Мемлекет ауыл шаруашылығы саласын жақсы қолдап жатыр. Биылдың өзінде 500 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініп жатыр. Осы ауыл шаруашылық өндірушілерді қолдау үшін тыңайтқыштар, су мен қамтамасыз етуге басқа мақсаттарға жұмсалатын шығындардың 50% субсидияланады. Қазір президенттің тапсырмасы бойынша біз мына қолдау көлемін 2 есеге ұлғайтамыз. Сондықтан бар перспектива бар, енді тек қана белсенді жұмыс жасау керек. Аймақта алдағы уақытта бірқатар инвестициялық жобалар іске аспақ. Үкімет басшысы жауапты органдарға президент тапсырмаларының жүйелі жүзеге асырылуын тапсырды. Қуандықтан Абас, 24 кезет. Алматы облысының Райымбек ауданында орта қақпақ су электростанциясы пайдалануға берілді. Оның қуаттылығы 2,2 мегаватт. Құрылысы 2021 жылы басталған жобаның жалпы құны 1,5 миллиард теңге. Бұл аудандағы ең ірі инвестициялық жоба. Толығырақ Айдар Айбарұлы әңгімелейді. Орта қақпақ су электростанциясы жылына 13 миллион киловатт электр қуатын өндіреді. Мұндағы су құбырының ұзындығы 4 шақырым, қайнар қосалқы станциясына ұзындығы 12 шақырым болатын 10 киловольттық желі тартылған.
Өндірілген қуат көзі сол арқылы таратушы компанияға жеткізіліп, одан ары тұтынушыларға беріледі. Бұл қаржыны, бұл жеке өзіміздің қаржы, кредит алып, кредитке жасалдық. Біз басында жобалағанда бірде 2 миллиард деп боламыз. Одан кейін қымбатшылық жағдай болып, бірде 5-ке дейін көтеріліп кетті. 13 миллион киловатт час, я, бір жылға соны береді. Бұл әр судың көбеуіне, азаюына байланысты бұл қуаты көтеріліп түсіп тұрады. Біздің облыс балама энергетикаға өте ыңғайлы. Жел жағынан болсын, күн жағынан болсын, су жағынан болсын жан жақты. Сол себептен оны біз дамытуға тиістіміз. Ол экологияға да, адамға да бәріне пайдалы. Жобаны жүзеге асыру барысында 45 адам жұмыспен қамтамасыз етілсе, енді автоматты түрде басқарылатын заманауи су электр станциясында 4 жергілікті тұрғын тұрақты жұмыс істейтін болады. Бір жыл бойы құрылыс болды, одан кейін осында қалдық 4 адам. Осы ауылдың азаматтарымыз, қазіргі кейінгі заманауи техникамен салынған, компьютермен басқарылады бәрі. Бәрі жақсы. Айлығымыз орны уақытымен береді, айлығымыз жеткілікті өзімізге. Сондай ақ биыл номиналдық қуаты 5 мегаваттық үлкен қақпақ су электр станциясы салына бастайды. Аталған екі нысанда өндірілетін қуат көзі Райымбек және көршілес Кеген ауданын электр қуатымен қамтамасыз етуге жетеді. Болашақта Байынқол өзенінің номиналдық қуаты 27 мегаваттық каскадты су электр станциясы салынып, пайдалануға беріледі дейді қуаткерлер. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, 24 KZ, Алматы облысынан. Қазақ экспорттық сақтандыру компаниясы соңғы бір жылда отандық экспорттаушыларға 324 миллиард теңге көлемінде қолдау көрсеткен. Бұл рекордты көрсеткіш дейді мамандар. Отандық қанша кәсіпорын ұлттық компанияның қолдауына ие болды, оны тілшіміз тарқатады. Тараздағы кондитерлік өнімдерді өндіретін Сәуле фабрикасы 2017 жылы жұмысын бастады. Кәсіпорын 150 тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Жылына 4500 тонна тәтті өндіріп, 70-тен аса тауар түрін шығарады. Тауарларын еліміздің барлық аймағымен Қытай, Грузиясында әлемнің 6 еліне экспорттайды. Шетелмен сауда саттыққа Қазақ экспорт ұлттық компаниясы қолдау көрсетуде. Сатып алушы компания бізге ақшасын төлемей кетсе, оны біз 80%-ын Қазақ экспортын ала аламыз. Тауарды қарызға жіберу деген үлкен риск дейді ғой. Сондықтан сол риск бойынша бізге Қазақ экспорт компания секілді жәрдем беретін қызметтері өте тиімді. Былтыр отандық өнім шығаратын 89 компания Қазақ экспорттың қолдауына ие болды. Олардың 60%-ке жуығы шағын және орта бизнес өкілдері. Бұл кәсіпорындар тамақ және химия өнеркәсібі, машина жасау, агроөнеркәсіптік кешен, металлургия және басқа да салада жұмыс істейді. 2023 жылы Қазақ экспорт 10 жылға мемлекеттен 129 миллиард теңге көлемінде кепілдік алды. Бұл отандық өндірушілерді қолдап, экспорт көлемін арттыруға мол мүмкіндік беріп отыр. Қазіргі таңда компаниямыз 650 миллиард теңгенің тауарын сақтандыра алады. Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингіне қарасты Қазақ экспорт ұлттық компаниясы бүгінде әлемнің көптеген елімен байланыс орнатқан. Соның есебінен отандық тауар өндірушілер шетелдік нарыққа қиындықсыз шыға алады. Айта кетерлігі, 2016 жылдан бастап бүгінге дейін ұлттық компания экспорттаушыларға 1,1 триллион теңге көлемінде қолдау көрсетті. Мерей Байетбақчан, Бапаев, Елдар Байділдә, 24 KZ. Шымкентте алимент төлеуден жалтарған әкелер дәнекерлеуші механик инженер болып жұмысқа орналасады. Кәсіпкерлер оларды бір апта бойы оқытып, тәжірибе шыңдауына жағдай жасауға дайын. Тіпті 2000-нан аса бос жұмыс орнын ұсынып отыр. Кейін еңбекке ептілігін көрсетсе, олармен екі жақты келісім шарт жасалады. Бұл әдіс қала прокурорларының бастамасымен қолға алынды. Себебі мегаполисте тұрақта жұмысы жоқ алиментші әкелердің берешегі 2 миллиард теңгеден асып кеткен. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, пробация қызметінде 1500-нан астам адам есепте тұрса, 500-ге жуығы жұмыссыз жүр. Тұрақты жұмыстары жоқ борышкерлер, ол өздерінің алименттерін және де пробациялық тұрған адамдар, есепте тұрған адамдар, олар сот шешімдерінің шығындарын немесе айыппұлдарын төлей алмауда. Ол өз кезегінде алименттердің өсуінің, сомасының өсуінің және де сот шешімдерінің орындалмауына әкеп соғады. Біз сондықтан бұл іс-шараға бүгін Шымкент қаласында өз жобаларын іске асырып жатқан түрлі инвесторлар бар. Соларды шақырып, олар түрлі бос жұмыс орындар ұсынылып жатыр.
Алматыдағы балабақшада жарақат алған бүлдіршін ем-дом қабылдап жатыр. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Бүгін әлеуметтік желілерде 3 жасар баланы өзінің тобындағы қатарластары аяусыз соққыға жыққан видео тарады. Қазір полиция істің мән-жайын анықтап жатыр. Бұл бейне камераға түсіп қалған көрініс. Қарасаңыз төбе шашыңыз тік тұрады. Балалар күнде бір бала бақшаға келіп, бірге ойнап жатыр деуге келмейді. Қатыгездікпен бір баланы құлатып салып, жабылып ұрып жатыр. Үстіне секіріп, басын ұрғылаған. Оқиға 21-ші ақпанда болған. Мектепке дейінгі мекеме Алматының Жетісу ауданына қарайды. Соққыға жығылған бала қазір ауруханада жатыр. Балабақшада жарақат алған бүлдіршінге Алматы қаласы балалар шұғыл медициналық көмек көрсету орталығында барлық қажетті медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Баланың жағдайы тұрақты. Қалалық білім басқармасы да жағдайға байланысты түсініктеме берді. Айтуларынша, бұл уақытта тәрбиеші түскі асты алып келуге шығып кеткен. Оның орнын ешкім алмастырмаған. Осы кезде балалар қараусыз қалып төбелескен дейді. Оқиғадан кейін мекеме меңгерушісі мен тәрбиеші жұмысынан шеттетілді. Бұл дисциплинаны бұзу деген нәрсе. Бұл дұрыс емес. Біз де соған қатты кейіп отырмыз. Қазіргі таңда мен тек қана меңгерушімен сөйлестім. Меңгеруші, бұл меңгерушінің де жұмысы тәрбиеші балаларды жалғыз қалдырмау керек еді. Таяқ жеген 3 жасар баланың ата-анасы дереу полицияға арыз берген. Қазір Жетісу аудандық полиция басқармасы тергеу жұмыстарын жүргізуде. Алматы қалалық полиция департаменті балалардың өмірі мен денсаулығына қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша қызметтік міндеттерін тиісінше орындамау дерегіне бойынша қылмыстық іс тергелуде деп хабарлайды. Балабақша қызметкерлері және ата-аналардың іс-әрекетіне құқықтық баға беріледі. Ал бүлдіршіндері сол балабақшаға баратын ата-аналар болса, осының бәрі күтушінің жоқтығынан болды. Бұған дейін де олар бұл мәселені бірнеше мәрте көтердік. Айтсақ, күтушіні қояды, біраз уақыттан соң оны қайтадан алып тастайды дейді. Шулаттық, неге нянька жоқ деп. Сол шулатқанда ғана нянька қояды, сосын қайтадан жоқ болып кетеді. Бұл жерде көбінесе мынау кіші топта жалғыз тәрбие жүреді. Нянька болмайды. Керісінше нянька болу керек қой. Айта кетейік, балабақша 1958 жылдан бері жұмыс істейді. Оған бүгінгі таңда 250-ге жуық бала барады. Ал топты қараусыз тастап кеткен тәрбиешінің осы салада 20 жылдық еңбек өтілі бар. Қырлығаш Қайпекова, Кенже Амраев, 24 кезет, Алматыдан. Елордадағы нөмірі 15-ші мектеп лицей апатты деп танылып сүрілетін болды. Білім ошағының тозығы жеткені техникалық тексеру кезінде анықталды. Бұл туралы қалалық білім беру басқармасының өкілдері айтты. Апта басында жарияланған хабарды ұстаздар қауымы мен ата-аналар әртүрлі қабылдаған. Дегенмен оқу басқармасы бағдарламасы кестеден ауытқымайды. Оны толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек баяндасын. Сегіз жүз сексен орынға арналған лицей қабырғасында 2 ауысыммен 1700-ден астам оқушы білім алады. Бүгін балалардың бұл мектептегі соңғы күні. Келесі аптадан бастап ұстаздармен бірге басқа білім ошақтарына көшіріледі. Олай болмағанда мына жерде қалу қауіпті. Нысанның тозығы 68%-ға жеткен дейді мамандар. Қазіргі күні 1000 бала бір мектепке барады. Біз орны бос мектепке барамыз. 709 бала басқа мектепке екінші ауысымға барады. Жаз кезінде бізде негізі олар қарады, бірақ айтады ғой, инструментальный қорытынды ол көп уақыт алады. Бізде өйткені әр нәрсе конкурс мемлекеттік сатып алу арқылы жүргеннен кейін ол шама біраз уақыт алады. Сондықтан да қазіргі күні февральдің басын шыққан қорытындысы бойынша біз шешім қабылдадық. Балаларды жаңа мектептеріне қысы жазы тасымалдау міндетін қалалық білім басқармасы өз мойнына алады. Мектептің салынғанына жарты ғасырдан астам уақыт болған. Бір қарағанда жағдайы тым жақсы. Бірақ аңғарып қарасаңыз, мынадай бітелген саңлауларды байқау болады. Қызметкерлердің айтуынша, білім ордасының іргесі сөгілген, қатты жауында төбесінен су ағады. Өкініштісі, мектептің 60 жылдық мерейтойын тойлау бұйырмайын деп тұр дейді ұстаздар қауымы. Бірінші сыныптан бері білім алып келген оқушылар мен олардың ата-аналары осынау жайлы мектепті қимайтынын жасырмайды. Бірақ балалар мен мұғалімдердің қауіпсіздігі маңызды. Мен осы мектепте бірінші сыныптан бері оқып жүрмін. Осы мектепте менде көп естеліктер қалған. Біз жаңа ғимаратқа көшкенге қарсы емеспін. Өйткені бүкіл мұғалім, бүкіліміз бірге барамыз. Сондықтан бүкілі бірімізге таныс болып
Жиналыс өткізілді, жаңағы білім беру басқармасы мен, мектеп әкімшілігімен бірге жұмыс жасап, бізге түсіндірме жұмысы жиналыс оқушыларға да, ата-аналарға да жүргізілді. Жаңағы апаттық жағдай екенін түсіндіріп, сол балаларымыздың қауіпсіздігі үшін ешқандай қарсылығымыз жоқ, тек балаларымыздың қауіпсіздігі қарсы емес, біз сол жаңағы Сарыарқа даңғылы 20-да мекенжайында орналасқан жерде мектебіне көшуге дайынбыз. Әкімдік өкілдерінің сөзіне сүйенсек, орта және жоғары сынып оқушылары номері 9-шы Зерде мектебінің бұрынғы ғимаратына барады. Бастауыш сыныптар 56-шы мектеп лицейге жайғасады. Бұл ақпаратты бізге неге білім басқармасы, Астана қаласының білім басқармасына 19-шы ақпан күні, дүйсенбі күні шақырылып бізге ескертілді. Именно маған ескертілді. Менің мектебіме 15-ші мектептің бастауыш сыны келетінін. 9 оқушы бастауыш сыныпты 1 мен 4 аралығында 2-ші ауысымға келеді. Жүктеме ондай көп өзгермейді, себебі менің мектебімде қазіргі таңда 1469 бала оқиды. 1-ші ауысымда, 2-ші ауысымда тек қана бастауыштың 2-ші, 3-ші сыныптары 250-дей бала оқиды. Директор өз лицейінде оқитын оқушылардың ата-аналарына да шұғыл жиналыс өткізіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Айта кеткен жөн, былтыр елордада 12 жаңа мектеп пайдалануға берілді. Ал биыл 25 білім ошағын салу көзделген. Оның ішінде 15-і жайлы мектеп ұлттық жобасына еніп отыр. Апатты деп танылған 19-шы мектеп жартылай сүріліп, 2026 жылға дейін қайта жаңғыртылады. Өткен жылы бас шаһардағы білім ордаларын жөндеу жұмыстарына 360 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Мейірлан Алтынбек, Мерей Талап, 24 кезі. Дабыл даусы және тағы бір автор шок. Бүгін Алматыда өткен жалпы қалалық сейсмикалық жаттығуы 600 мың адам қатысты. Таңертең дабыл соғылып, телеарналарда хабарландыру жүйесі іске қосылды. Тұрғындардың төтенше жағдай кезіндегі дайындығы мен қауіпсіздігін пысықтау мақсатында өткен жаттығу туралы тілшіміз баяндап берсін. Жалпы қалалық сейсмикалық жаттығу үш кезең бойынша өтті. Дабыл даусы қосыла сала ғимарат ішіндегі адамдардың бәрі сыртқа шығарылды. Төтенше жағдай кезінде әрекет ету алгоритміне сәйкес бірінші кезекте тұрғындар эвакуация жасалып, қауіпсіз орынға жеткізілді. Жер сілкінісі кезінде қосымша факторлар орын алуы мүмкін дейді мамандар. Мәселен, өрт шығып жарақат алатындар болады. Оқу жаттығуда өртті сөндіру алғашқы көмек тәсілдері көрсетілді. Сейсмикалық жаттығудың ең алғашқы мақсаты халықтың қауіпсіздік мәдениетін көтеру. Ең бірінші. Бұл жерде әр аянды сейсмикалық қауіпті аймақта тұрған адамдардың ең бірінші мақсаты оң қарапайым қадамын білу керек. Оң қарапайым қадам білетін болса, төтенше жағдайларға да дайын болады. Он қадамды құтқарушылар үнемі айтып келеді. Бүгінде қаперге салды. Ең бірінші үрейленбеу керек. Баспалдақ пен лифт қауіпті. Жер тербелісі тоқтағанша ғимарат ішінде қалу керек. Тек содан кейін ғана сырттағы ашық алаңға шығу керек дейді мамандар. Төтенше жағдай кезіндегі қарапайым он қадамның бірі дабыл дорбасын ұмытпау. Ол әр отбасында болуы тиіс. Алматыда осы дабыл дорбасын сатушылар көбейді. Әлеуметтік желілер мен банк қосымшаларында неше түрі тұр. Бағасы 9000 мен 80000 теңгеге дейін. Жер сілкінісі өте күтпеген уақыттарда болады, ол түн ішінде немесе өте ерте таңата болады. Сол себептен сумканы біз адамдарға жататын бөлмеде, кроваттың жанында ұстауды ұсынамыз. Өйткені жатқан уақытта адам зіндірсенен сезген кезде бірінші алатын заты осы сумка болу керек. Өйткені бұл сумка сол уақытта ең керекті заттардың бірі болып табылады. Сейсмикалық жаттығудың үшінші кезеңінде зардап шеккен үйсіз қалған азаматтарға арналған палаткалар құрылды. Бұл жерде қажет жағдайда ыстық тамақ, жылы киіммен қамтамасыз етіледі. Айта кетейік, қала бойынша мұндай 384 пункт бар. Олар балабақша, мектеп пен университеттерде орналасқан. Қызмет атқаратын қызметшілер, студенттер, жаңағы құрылған орталықтардың және штабтардың қызметтерімен қай жерге қандай қоңырау шалу керек, қандай телефон арқылы бәрі біледі. Жалпылама біз үш ай сайын өткізген кезде тек қана студенттерге нұсқаулық жұмыстарын жүргізбейміз. Бұрынғы өткізілген жаңағы шаруаларда, студенттің қалай меңгергенін тексеру үшін біз соған жаңағы тәжірибе жүзінде студенттерменен жасап көрсетулерін өтінеміз. Сейсмикалық жаттығу қаладағы 700-ге жуық нысанда ұйымдастырылды. Мамандардың айтуынша 600 мыңнан астам тұрғын төтенше жағдай кезіндегі қауіпсіздік пен аман қалу туралы ақпараттармен қамтылды. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, Эдуард Кон, 24 кезет, Алматы.
Атырау облысында егістік пен шабындық алқаптарды суаруға арналған 5 канал жөнделді. Тағы 4-өнің құрылысы жүріп жатыр. Климаты қатал өңірде егін бен мал шаруашылығы үшін суландыру жүйесін жаңғырту маңызды. Мысалы, Махамбет ауданында 9 канал бар. Олар аудандағы 250-ден астам шаруашылықтың суға деген сұранысын өтейді. Бұрын қаз су шар мекемесінің балансында болған су арналары 3 жыл бұрын жергілікті бюджет есебінен жөнделе бастады. Оның екеуі былтыр жұмыстары басталды, ол жұмыстар жалғасады бұйыл, бұйыл аяқталуы тиіс, олар Бақсай каналы және Есбол Қазыбай каналы. Енді екі канал Нарын және Зборный каналдары, олардың жобалық сметалық құжаттамалары қазіргі уақытта біреуі жасалып жатыр, біреуінікі қайтадан түзетуге енгізіліп жатыр. Сонда аудан бойынша жалпы барлық 9 каналды да жөндеп, яғни ауыл шаруашылығының дамуына үлкен оң әсерін тигізетін болар деп есептейміз. Павлодарда Қаныш Сәтбаевтың дауысы жазылған үнтаспа табылды. Ғалым Қазақ СССР-нің құрылғанына 40 жыл толуына орай 1959 жылы Мәскеуде және 1961 жылы Алматыдағы жиында сөз сөйлеген. Даңқты тұлға Қазақ даласында тұздан басқа қазба байлық жоқ деген пікірмен келіспей, геологтардың Қазақстанда 200-ден аса кен орнын тапқан мәлімдеген. Академик Екібастұздың сарқылмас кені әлем бойынша рекордтық қуаттылыққа ие болатынын біліп, әрі энергетиканың күре тамырына айналатынын атап өткен. Үнтаспа қолөнерші марқұм Бақыт Сағындықтың жеке мұрағатында сақталған. Жақында туыстары шебердің құнды заттарын музейге тапсырды. 12 сәуірде Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президенті Қаныш Имантайұлының туғанына 125 жыл толады. Задачи, стоящие перед наукой в Казахстане, поистине бескрайние. Даже при своей современной, еще далеко не полной изученности, недра Казахстана заключают мирового значения запасы практически всех видов цветных, черных, благородных, редких и растительных металлов, сырья для минеральных удобрений, углей, солей, стройматериалов, а также крупные запасы нефти и природного газа. Это как бы эксклюзивный теперь экспонат. Бұл біздің музейдің эксклюзивті жадыгері. Қазақстан ғылым үшін өлшеусіз еңбек сіңірген атақты ғалым. Жерлесіміздің дауысын есту біз үшін маңызды. Сіздер білесіздер, Павлодар халқы даңқты тұлғамен мақтанады. Сондықтан бұл өте құнды және ерекше экспонат. Алматыда «Тамыр» тарихи драмасының тұсаукесері өтті. Фильмде қарапайым қазақ отбасынан шыққан Қасым Мұқашевтың өмірі мен тағдыр жолы көрсетілді. Майданға аттанған сарбаздардың ажалмен бетпе-бет келуі, соғыс қасіреті, адами болмыс тақырыбы қамтылады. Көркем туындының басты идеясы жас ұрпақты отанды сүюге, тарихқа тағзым етіп, ерлік пен достықты дәріптеуге шақыру. Ата анасынан айырылып жетім қалған бала Қасым интернатта тәрбиеленеді. Өзімен жасты балалармен достасады. Мылтық атуды үйреніп, мерген атанады. Ер жеткенде соғысқа аттанып, кескілескен шайқастарда ерлік танытады. Басты кейіпкер Қасым Мұқашевтың ролін жас актер Данияр Тәженов ойнайды. У меня главная роль Қасыма Мұқашева. Кейіпкер марқылы соғысқа қатысқан аталарымыздың рух жігерін, болмысын экраннан көрсет алдым деп үміттенім. Әрине бағасын көрермен береді. Түсірілімді бастағанда карантинге тап болдық, десе де жағдайды өз ыңғайымызға икемдеп, майдан көріністеріне жақсылап дайындалуға мүмкіндік туды. Актер ретінде шеберлігімді шыңдадым. Атқа мініп, тапаншамен мылтық атуды үйрендім. Фильм елімізде Ресей мен Беларусьте түсірілді. Режиссері Илья Таучелов, басты рөлдерде Санжар Мәди, Дина Тасболатова, Алексей Бардуков сынды белгілі актерлер бар. Целью фильма, конечно, было, чтобы молодое поколение... Кинода ұрпақ сабақтастығын көрсетуге тырыстық. Жастарымыз тарихты білуі керек. Қазір көңіл көтеретін комедия жанрындағы фильмдерге сұраныс көп. Дегенмен өткенді ұмытпай, аталардың өнегелі өмірін экранға шығару қажет деп санаймын. Архивті көп ақтарып, тарихи құжаттарды зерттедік. Суретшілеріміз қыруар еңбек етті. Хотелось такую роль драматическую сыграть. Тарихи фильмде басты рольді ойнау оңай емес, бірақ мен бала кезімнен осындай драмаға түскім келетін. Міне сол арманым орындалды. Бүгіннен бастап «Тамыр» фильмі еліміздегі кинопарк «Кинаплекс» кинотеатрлар желісінде көрсетіледі. Алмас Садуақас, Әбен Нарымбаев, 24 кезет, Алматы. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.